Туған жер, туған ауладан басталады байқауының бірінші кезеңінің алғашқы жеңімпаздары Шайкенов көшесіндегі номері 11, 13 үйлер. Сәттілік кондоминиумның төрағасы Жанар Шайхина байқау жарияланғаннан кейін бірден қатысуға ниет білдірген. Енді тұрғын үйлердің ауласына балалар ойын алаңы салынады. Үш жыл бойы бар жүрмін, 2015-16 жылда береміз заявка. Сосын биыл ЖКХ-ға барған кезде айтты жилищная инспекция, конкурс жарияланады, күтіністер. Мен енді биыл бүкіл ауылларға қояды дегенсін, мен биыл қалмай осы тырысып соған не барып жүрмін, екі-үш айдан бері сол инспекцияны аулап. Сосын конкурс жарияланады, бізде ауламыз таза, тал егілген, гүлі отырғызған. Бәрін өзіміздің күшімізбен жасап жатқан халық осы екі үйдің тұрғындарымен. Туған жер, туған ауладан басталады байқауы мамырдың 15-сінде басталды. Бүгінге дейін арнайы комиссияға 10 көпқабатты тұрғын үйден өтініш түскен. Құрамында қалалық мәслихат депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері мен коммуналдық қызмет өкілдері бар комиссия бүгін жеңімпаз ауланы аралап көрді, тұрғындармен кездесті. Бірінші кезең талаптары ол кондоминиум объектісінің мемлекеттік тіркеуі, ағымдағы шоттың болуы және пәтер иелерінің осы аулаларды абаттандыруға және осы туған жер туған ауладан басталады акциясына қатысуы туралы хаттамасының болуы және жылу және салқын суға арналған өлшеуіш құралдардың болуы. Осы аталған сәттілік кондоминиум ол талаптардың бәріне сәйкес келгендіктен қазіргі таңда осы сыйлықтар табыс етіледі. Шайкенов көшесіндегі номері 11, 13 үйлерде 216 пәтер бар, 500-ге жуық тұрғын тұрады. Ұйымшыл тұрғындар 10 жыл бұрын салынған үйлердің ауласын өздері абаттандырған, тал отырғызып, гүл еккен. Күн сайынғы тазалығына да жауапты өздері. Ондей қызыл орда не бар, пожаткар, соған ойнадық. Үйдің артында турник істеді, сол жақ ойнадық. Біздің орда пожатка қосылып берген жақсы болды. Осында ойнаймыз. Бүкіл келетін болады енді бізге. Иә, бізге детская площадка керек балдарымызға. Балдар көп мына біздің екі үйде. Мына жер толып кетеді кешкісін. Ойнайтын жер болады бізге. Сол біздер сізге рахмет айтамыз, если бізге осылай площадка қондырып берсеңдер. Бұрын балалар қайықта ойнайтын еді? Осы жерде ойнайды өздері. Площадка жоқ мына барымызбен. Бұл көпқабатты тұрғын үйлер байқаудың екінші кезеңінде де бақ сынайды. Қойылған 6 талап орындалса, аула аумағы асфальтталады. Сондай ақ бейне бақылау және кіріктірме қозғалыс датчиктермен қамтылған LED жарықтандырғыштар орнатылады. Байқау бірінші қыркүйекке дейін жалғасады. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік.